Армыстар, құрметті көрмен, тікелей эфирде хабарнасын жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікей. Ауыл шаруашылығы кооперацияларын дамыту мәселелері бүгін үкіметтің кезекті отырысында әңгіме өзегіне айналады. Күн тәртібінде аграрлық секторды өркендетуден бөлек жазғы каникул кезіндегі балалардың демалысын ұйымдастыру сұрағы да пысықталады. Сондай-ақ министрлер тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемінің тізімін жетілдіру шараларында талқыға салады. Ал алқалы жиыннан кейін дәстүрлі брифинг өтіп, онда ауыл шаруашылығының вице-министрі Арман Евнеев журналистердің сауалдарына жауап береді. Ақтауда заман талабына сай көше саудасы бағдарламасы жүзеге аспақ. Қала әкімдігі Каспий жағалауына елорда тәжірибесін қолдануды жоспарлап отыр. Маңғыстау облысы мен Астана қаласы әкімдіктері кәсіпкерлік пен өндірістік және туризм салаларында ынтымақтаса жұмыс істеуге келісіп, 6 бірдей меморандумға қол қойды. Ақтаудағы Астана күндері аясында Сарыарқа төсінен келген кәсіпкерлер теңіз порттарын арнайы экономикалық аймақтарды аралады. Сонымен қатар нан, сүт және балық өнімдерін өндіретін ірі кәсіпорындардың жұмысымен де танысты. Ең басты мақсат ол екі өңірдің арасындағы бизнес ынтымақтастықты орнату. Біздегі болып жатқан іс-шаралар Астанадағы іске асырылып жатқан бағдарламалар осылар жөнінде пікір алмасу, тәжірибе алмасу. Біз осыларды айтуға және кеңес беруге дайынбыз. Жамбыл облысы мен Қырғыз елі Талас аймағының басшылары кездесіп, екі өңір арасындағы ынтымақтастық және серіктестікті нығайту жөнінде келісімге қол қойды. Кездесу барысында қос тарап алдағы уақытта алыс-берісті одан да арттырып, сауда-саттық пен туризмді дамыту жайын талқылады. Басқосуда айтылған өзекті мәселенің бірі аймақтың ауыл шаруашылығына қажетті ағын су жайы сөз болды. Әулиеата өңірінің шаруалары тұтынатын судың 80% осы көрші елдің су қоймаларынан келеді. Бұрын аймақта тіршілік көзі етектегі егіншілерге жетпей жататын жайттер болып тұратын. Жиын кезінде мемлекет аралық су бөлісі бойынша бекітілген кестеге сәйкес Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы су ресурстарын әділ бөлуге уағдаласты. Достық қарым-қатынасын бұдан әрі жалғау үшін ешқандай кедергі жоқ. Әрбір кәсіпкер, әрбір айтары болсын шаруашылықпен айналысып жүрген азаматтар өз деңгейінде де осындай қарым-қатынасты нығайтып тікелей байланыс жасап, тиісті сауда-саттық басқа да жағдай жасалатын болса, онда жай айтқандағыдай екі елдің арасында да қарым-қатынас одан әрі дами түседі, жаңадан сатыға көтеріледі. Қазақстан мен Түркияның іскер топ өкілдері өзара тәжірибе алмасып, әріптестік байланыстарын кеңейтуге ниетті. Оңтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлері Ыстамбұл қаласындағы бірқатар өндіріс орталықтарын аралап, жетекші кәсіпорын басшыларымен кездесу өткізді. Басқосуда облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалы мен инвестициялық мүмкіндіктері кеңінен таныстырылды. Қазіргі таңда облыста индустриалды инновациялық бағдарлама аясында бір арнайы экономикалық және 11 индустриалдық аймақ жұмыс істейді. Түркиялық кәсіпкерлер Қазақстанның жүргізіп отырған инвестициялық саясатын оң бағалап, екі жақты қарым-қатынасты арттыру қажеттігіне назар аударды. Қазақстанда бір біздің өндірістік аймақта орын тепкен бірқатар кәсіпорын басшыларымен бірігіп, алдағы шілде айында Қазақстанға жұмыс сапарымен баруды жоспарлап отырмыз. Оның аясында қазақстандық кәсіпкерлермен кездесіп, өзара іскерлік байланыстарды тереңдетпекпіз. Түркия мен Қазақстанның сауда-экономикалық әлеуеті өте зор. Бұл мүмкіндіктерді қос елдің іскер топ өкілдері тиімді пайдалануы тиіс деп есептеймін. Еуропалық одақ Сирия билігіне салынған санкцияларды тағы бір жылға созды. Мұндай шешім Еуроодақ кеңесінің отырысында қабылданды. Онда шектеу шараларының ұзартылуына Сирия билігінің бейбіт тұрғындарды қудалауды әлі де жалғастырып отырғаны себеп екені айтылған. Сондай-ақ одақтың Сириядағы дағдарысты Біріккен ұлттар ұйымы қарарымен Женева мәлімдемесіне сәйкес саяси тұрғыдан шешуді қолдайтыны көрсетілген. Еске сала кетейік, Еуроодақтың 2011 жылы Сирияға салған санкциялары өз тарихындағы ең шарасы болып отыр. Оған сәйкес Шам елінің 250-ден астам азаматы мен 70-ке жуық компаниясына санкциялар енгізіліп, олардың қаржылай әрекеті тоқтатылған. Ал Бразилия президенті Мишель Темер жүк көліктерін жүргізушілердің ереуілінен кейін дизельді жанармай бағасын шартты реалға төмендетті. Сонымен қатар кей федералдық және қалааралық жолдарда жүрген үшін алынатын салықты уақытша тоқтатты. Ақпарат құралдарының хабарлауынша жаңа баға 2 ай сақталып, содан кейін қайта қарастырылады. Ал президенттің айтуынша бұл өзгерістер шерушілердің талаптарына сай.
Еске сала кетейік, Бразилияда жүк көліктері жүргізушілерінің наразылығы мамырдың 21 күні басталған. Олар дизельді жанармай бағасының қымбаттауына қарсы шығып, бірнеше ірі тасжолды жауып тастады. Осының салдарынан бірқатар штатқа азық-түлік жетпей, мектептер жабылып, төтенше жағдай жарияланды. Ұлыбритания астанасы Лондондағы мешіттің бірі Питер Садақаны криптовалюта түрінде алуға кірісті. Қасиетті Рамазан айында енді адамдар өзінің кірісінен 2,5% құрайтын зекетті биткоин немесе эфир күйінде бере алады. Мешіт өкілдері мұндай Питер Садақадан 10 мыңдай фунт стерлинг жинайтынына үмітті. Қаржы кедей кепшіктерге көмек көрсетуден ғимараттарды жөндеу сияқты қайырымдық шараларына жұмсалатын болады. Ал адамдар мұндай жаңашылдыққа қарсы еместерін айтады. Биткоин өзге валюталардан кем емес. Кей адамдар оны ақша түрінде пайдаланады. Біз алып-сатарлықпен айналыспаймыз. Мешіт халыққа қызмет етеді. Ең бастысы адамдардың мүддесі. Биткоин немесе эфир бар азаматтар үшін оларды доллар болмаса фунт стерлинг айырбастау қиынға түсір. Мешіт бұл мәселені өз мойнына алады. Оларды аударушы қажетті түймешені басып, мешіттің криптоамиянын аударса жеткілікті. Бұл мешітке Питер Садақаны әлемнің түкпір-түкпірінен аударуға мүмкіндік береді. Ел жаңалықтарына қайта оралсақ, биыл оңтүстік Қазақстан облысында бақша өнімдері былтырға қарағанда 10-15 күнге ерте пісті. Мақтааралдық диқандар алғашқы 25 тонна қауын мен 45 тонна қарбызды Ресейге жөнелтті. Қарбыздан алғашқы өнім алған мына шаруашылық бір күнде 20 тонна өнімін саудалаған. Қожалық төрағасы Бөрейхан Әбішевтің айтуынша, қырғызстандық кәсіпкер келіп 20 тонна қарбызды келісіне 140 теңгеден төлеп Якутияға кетпекші. Биыл ауданда 19500 гектарға қауын, 8000 гектардан астам жерге қарбыз егілген. Оның ішінде ертегілген бақша дақылдары 13200 гектар алқапқа отырғызылған. Ал Қарағанды облысының Жаңарқа ауданына қарасты Ақтөбек ауылында ботаникалық бақ ашылды. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында осыдан 30 жыл бұрын оқу ордасын тәмамдаған түлектердің демеушілігімен жүзеге асып отыр. Бақтың жалпы көлемі 600 шаршы метр. Мұнда субұрқақ жұмыс істеп тұр. Әзірге бұл жерде емдік шөптердің 200-ден астам түрі мен 43 түп жеміс ағашы өсірілуде. Оларды енді күтіп баптау ауыл мектебінің оқушыларына жүктеліп отыр. Осылайша оқушылар бос уақыттарын тиімді өткізетін болады дейді. Игісті ұйымдастырушылар. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын жариялаған болатын. Бұл бізге өте серпін болды. Теңіз тамшыдан құралады дейді. Өзіміздің септігімізді тигізіп, осындай саябақтың бастау алуына қолдау жасадық. Ертіс өңірінде тәртіп сақшыларының мұрындық болуымен алғашқы су патрулі құрылды. Полицейлік катер шомылу маусымында Павлодар қаласының аумағындағы су айдындарындағы құқық бұзушылықтарға жол бермеу қайғылы оқиғаларды алдын алуды көздейді. Сонымен қатар браконьерлерді заңсыз әрекеттеріне тосқауыл қоюды мақсат етеді. Айта кетейік, полицейлер төтенше жағдайлар қызметінің өкілдерімен бірлескен іс-әрекет алгоритмін жасап, рейдтерді көптеп жүргізуге уағдаласты. Бүгін іске қосылған катер, GPS навигатор, дауыс зорайтқыш сияқты құралдар мен жабдықталған. Полицейлер үшін бұл алғашқы тәжірибе. Оң нәтиже берсе, алдағы уақытта су патрульдерінің қатары артатын болады. Суда жүзу бойынша, қайықты басқару бойынша оқуларды өткен, олар сертификаттар берген. Қазір кезде бізде тәулік бойы 5 қызметкер түседі. Олар суда тоғандарда және де оған іргелес аумақтарда барлық бұзушылықтарды анықтайды. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Отырар музейі сандық жүйеге көшті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қайта жаңғыртылған мәдениет ошағы наурыз айынан бастап өз жұмысын бастады. Бұл туристер үшін үлкен мүмкіндік дейді музей қызметкерлері. Өткені саяхатшылар мен қала қонақтары музей қызметкерлерінің көмегінсіз-ақ өздері онлайн жүйесі арқылы барлық жәдігерлер туралы ақпарат ала алады. Сондай-ақ Отырар музейінде шаһардың арғы-бергі тарихынан сыр шертіп, сол дәуірдегі халықтың тұрмыс-тіршілігінен хабар беретін 24 мыңға жуық экспонат сақталған. Бізде әзірге қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде енгізу жоспарда бар. Шет тілге аударып жатса, әлемнің түкпір-түкпірінен келген туристер үшін тиімді болар еді. Әзірге келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Жаңалықтарды сондай хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирге таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы шығады. Жіберіп алмаңыздар, келесі эфирде қайта жүздескенше.